Құрметті көрермендер, менің есімім Жандос Ақжол болады. Мен Досан Қаумен мырзадан бір айлық курстан өттім. Сіздерді Досан мырзамен қысқаша таныстырып өтейін. Досан мырза ұлттық кәсіпкерлер палатасында қызмет атқарған. Оқыған жерлері Болашақ, АҚШ-та, Швейцарияда. Швейцарияда ол Женева бизнес скулды бітірген. Өзім Досан мырзадан алған инсайттарым: басшының үш міндеті: мүмкіндікті қадағалау, қарекетті қадағалау және нәтижені қадағалау. Сонымен қатар кәсіби ойлау, кәсіби тұлғаны дамыту, командамен жұмыс істеу, команданы жұмысқа алу. Мен сіздерді Досан Қаумен мырзадан білім алуға шақырамын, кеңес беремін. Мені тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Сіздерге сәттілік тілеймін. Тек алға!